Жаңа конституцияның жобасына қатысты айтылып жатқан біраз сындарлы сөздің төркіні тілге тіреліп жатыр. Қазақта басқа пәле тілден деген тағы бір тәмсіл бар. Даулы дүлей қазіргі қатқыл халықаралық қатынастардың қоршауы мен тәртібі күн сайын қырық болған саяси әлемде біз бұл пәленің қатерінен сақтана білуіміз керек. Біз әпербақан, әумесір әлдекімдерге білек күшін безейтіндей ел емеспіз. Бізде мемлекетіміздің тәуелсіздігі мен жасампаз болашағы үшін сырттағы соқтықпалы соқпақты жолды дипломатияның демеуімен және сырбаз саясатпен жүріп өтуден басқа альтернатива жоқ. Әрине келісем, 10 күнәнің 9-ы тілден. Бірақ қазақ айтады, айтылмаған сөздің атасы өледі дейді. Сондықтан қатар, теңдеп, бастарымызды қатырмайық. Ертең бұл ата заңымызды қазір қозғасақ бәле болады. Біз әлі тәуелдіміз, күшіміз жоқ, саяси жағдай нашар. Сондықтан мынау реформа дегенді қоя тұрайық деп, басшымызға да осы сөзді неге айтпадыңыздар, басу қылып. Әлі де кеш емес пе деп өзім ойлаймын. Сондықтан өздеріңіз көріңіздер, депутаттар. Мүмкін бұл реформа әзірше керек емес шығар деген ойдамын мен.